Машылығындағы әр қадамымен ақ шоу-бизнесте дүрбелең туындататын Жанар Дұғалова Тәуекел Мүсілімнің құшағынан табылам деп тағы шу шығарды. Сылқым біраз уақыттық үзілістен соң сыршыл сезімге толы бейнебаянын жұрт талқысына салды. Махаббат дерті әсерлі суреттелген клиптің желісі Жанар мен Тәуекелдің ынтық сүйісімен тәмамдалған. Көпшіліктің қуана қол соққан да, масқаралыққа балаған да тұсы осы. Юзерлердің бір бөлігі қазақ мұндай сахналық қойылымды жатсынбауы қажет десе, екінші тарап бұл нағыз сорақылық деп дабыл қақты. Шешіне салмады ма? Негізі мықты ән. Қазір интернетте кішкене өсіп келе жатқан жастар сіздер не істесеңіздер, соны қайталайды. Сөзсіз, керемет туынды. Ынтықтық, махаббат, жаралы жүрек, бәрі де шынайы жеткізілген. Жанар, жарайсың. Тәкеш, сен өзіңе сендіре білдің. Бір клипке бола қоғам азғырды деуге болмайды. Әркімнің өз басы бар, тәрбиесіне де байланысты. Желге жүктелген бір тәулікке де жетпейтін уақытта «Ала кетпедің» әнінің бейнебаянын 20 мыңға жуық жан тамашалап, мыңнан аса пікір қалдырған.